Барлықтарыңызға сәлем! Жаңа жылдарыңыз құтты болсын! Жаңа жылда жаңа бақыт, жаңа табыс тілеймін. Иә, бүгінгі күн барлық адам бір критиковать етіп, жаман нәрсені көріп қалып, бір жаңа жылдың шырқын бұзуы мүмкін. Иә, енді әр күн өзі адам тілек тілесе, барлық күн жақсы ғой негізі. Мына астрология бізге тек құрал, жақсы уақыт, жақсы бағытты көрсететін. Енді бүгінгі күнде земля ян, огонь ян белгісі, ақша шығаратын күндеріңіз. Доңыз жылғыларға стресс күні, ол кеше кештен басталды. Доңыздар, ашуланбаймыз, иә, барлығы жақсы болады, сәл кешке дейін шыдасаңыздар. Және барлық адамдарға бүгін ешкімнің носын, иә, жаңағы минусын байқамай, тек жақсылыққа қараңыздар, жақсы тілек тілеңіздер, жақсы ойда болыңыздар, сол кезде күн жақсы өтеді. Енді бүгінгі күнде заттарыңызды жоғалтып алмаймыз. Машинаңызды абайлап өт, айдаңыздар, машинаны абайлап жүргізіңіздер. Ертеңгі күн шамалы денсаулықпен наказание нелюбви жүруі мүмкін. Уже кештен бастап, бүгін кештен бастап абайлаймыз, балдарымызға қараймыз және тілек тілейтін жақсы уақыттар бар. Бұның алдындағы рилста да айтып өткенмін: түнгі сағат, әсіресе, 11:30-нан бастап, түнгі 23:30-дан бастап сағат 1-ге дейінгі аралықта северо-западқа қарап тілек тілеңіздер, міндетті түрде орындалады. Ертеңгі күнде денсаулыққа қараңыздар. Күндеріңіз сәтті өтсін!